Қазақстанның мемлекеттік қызметкерлеріне баспана алуда, зейнетақы тағайындауда, балабақшадан орын алуда және сауықтыру орталықтарында демалуда жеңілдіктер берілмек. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мәлімдеді. Агенттік басшысы мемлекеттік қызметкерлерге жалақы төлеудің жаңа жүйесі енгізілетінін де айтты. Осындай өзгеріс арқасында қызметкерлердің еңбек ақысы екі есеге дейін өспек. Бұдан өзге халықаралық конференцияда сыбайлас жемқорлықты азайту жоспары айтылды. Шараға 40-тан астам мемлекеттің сарапшылары қатысты. Мемлекеттік басқару барлық бағыттағы дамуға өз әсерін тигізеді. Сол себептен де бүгінгі конференция тұрақты даму мақсаттары заманындағы мемлекеттік қызметті жетілдіру сұрағына арналған. Біз осы 5 жылдың ішінде әлемдегі ең жетекші барлық мемлекеттік қызметті дамытуға бағытталған орталықтармен әріптестік орнаттық.